күн жылынып жаз жақындаған сайын қала тұрғындары мен қонақтар үшін шыбын шіркей қиындық тудыратыны сөзсіз осыған орай демалыс күндері қала бойынша дезинсекциялық жұмыстар жүргізілді Бұл өңдеу жұмыстарына 500 миллион теңге қаржы бөлініп отыр толығырақ алдағы сюжетте биыл масамен күрес науқаны бірінші мамырдан бастау алды бүгінге дейін төрт гектар жер өңделді 22-ші мамыр күні сағат түнгі 11-ден бастап таңғы 5-ке дейін қала бойынша дезинсекциялық жұмыстар жүргізілді күн сайын бізде 20 дезинфекторлар ә, шығады және де 20 жұмысшылар шығады ә, жаңағы ә, ең біріншіден таңертеңнен бастап сағат алтыдан бастап әуе өңдеулері жүргізіледі ә, онда жұмысшылар ә, қолданылған жалпы масамен күреске 70 тонна препарат бөлінген бүгінгі күнге дейін өңдеу жұмыстарына 15 тонна биологиялық және 100 литрге жуық химиялық препарат қолданылды сондай ақ мердігерлер де күнделікті тексеру жұмыстарын жүргізетінін тілге тие кетті. бұған қоса бізде ғылыми сүйемелдеу бар олар бұл жұмыстарды қайтадан тексеріп оның тиімділігін қарап 24 сағат қырық сағат және 72 сағат сайын өздерінің лабораториялық ә, сараптамаларын жасап ә, тиімділігін анықтайды айта кетейік облыс бойынша дезинсекциялық жұмыстарға үш жылға келісімшарт жасалған келісімшарт негізінде үш жылға бір жарым миллиард теңге қаражат бөлінген биылғы жұмыстарға 500 миллион теңге жұмсалды Әсенбек мұрза юрий белевский ертіс ақпарат